Мен Тепло деп аталатын қайырымдылық қорының мүшесімін. Бұл ақылды қайырымдылық форматына жатады. Біздің мақсатымыз өмірде қиын жағдайға тап болған жандарға киім-кешекпен көмектесу. Жоба 2017 жылдың қаңтар айында іске қосылды. Қазіргі уақытта қалада 20 қабылдау нүктелері бар. Біз қалай жұмыс істейміз? Киім-кешектер әлеуметтік жағдайы төмен жандарға, балалар үйінің тәрбиеленушілеріне жіберіледі. Ал қалғандары жобаны ары қарай дамыту және жаңа жұмыс орындарын құру мақсатында арнайы қайырымдылық дүкендерге тапсырылады. Алдағы уақытта еліміздің басқа өңірлерінде осындай жобаны жүзеге асырып, қайырымдылық аясын кеңейту жоспарда бар. Елімізді жылы жүректер мекеніне айналдырайық.